Шығыс Қазақстан облысында 3 бірде аудан дүлей дауылдан зардап шекті. Мұнда кейбір ғимараттар мен баспаналардың шатырлары желмен бірге ұшып кеткен. Сондай-ақ талдар құлап, электр желілеріне де зақым келген. Соның салдарынан Жарма ауданына қарасты 4 бірде ауыл 2-ші күн жарықсыз отыр. Ал жергілікті атқамінерлер зардап шеккен елді мекенде бағаналарды қалыпқа келтіру жұмыстары жүріп жатыр дейді. Шығыстағы тілшіміз Улан Нұрахмет баяндайды. Жолындағының бәрін құрдымына жұтып келе жатқан мына ғаламат Шығыс Қазақстан облысын дүрбелеңге салған долы жел. Жауар бұлттай төніп келіп, жан-жақты қараңғы түнекке ораған дауылды тұрғындар алғашында неге баларын білмепті. Тек жақындай келе жан-жақты жайпай бастағанда ғана үйіріліп соққан дауыл екенін аңғарған. Өткен тәулікте орын алған дүлей боран аулада тұрған талдарды тамырымен қоса қопарып тастаған. Тіпті қамбақша ұшқан ағаштардың басым бөлігі кейбір үйлердің төбесіне түсіпті. Енді жұрт оларды өз күштерімен тазартып әлек. Солардың бірі Қалбатау ауылының тұрғыны Марат Досанаманов. Оның айтуынша жергілікті әкімшілікке қанша хабарласқанымен көмек қолын созатын жан таппаған. Сондықтан ол баспанасын шатырына түскен талды кестіру үшін адам жалдауына тура келіпті. Енді үйіне қатты зақым келмегенімен тамыры қаусап қалған екінші ағаш сынып біреуді мертіктіреме деп алаңдайды. Рестағылар кесе беріздер. Бірақ та біреудің телевизоры бірден кесіп жанып кетсе, сіздер төлейсіздер дейді. Ал енді кісі өліп қалса кім жауап береді онда? Жылдамдығы секундына 30 метрге дейін жеткен желге жаңадан жөнделген ғимараттардың шатырлары да шыдас бермеген. 2014 жылы ғана жасалған аудандық аурухананың төбе жабындылары жан-жақта шашылып жатыр. Ал мекемеге келген шығын да шашетектен. Орталық аурухананың төбесін шұрып әкетті. Мөлшері 320 квадраттай төбесін шұрды. Шығын 3 миллиондай болады. Қазіргі таңда Жарма ауданында дауылдан электр сымдар үзіліп 4 бірдей елді мекен жарықсыз отыр. Жергілікті шенеуніктер болса толық қашан жөнделіп бітерін айта алмайды. Әйтсе де апат салдарын жоюға жұмысшылар тобы кірісіп кеткен. Жарықсыз бізде Бірлік ауылы, Бірлік шыл ауылы, Қаратөбе ауылдары, қазір уақытта қосылып жатыр. Ақырында біртіндеп қосымша бізге ауданның электр жүйесіне қосылуға облыстан да көмек көрсетіліп жатыр. Қазір уақытта барығы қалыпты жұмыс істеп жатыр. Табиғаттың тосын мінезінен келген шығын көлемі қазіргі таңда есептелу үстінде. Кем-кетікті түгендеу үшін арнайы комиссия құрылған. Олардың мәліметінше тал құлады деп көмек сұраған тұрғындардың саны артып барады. Абырой болғанда адам шығыны тіркелмеген екен. Улан Нұрахмет, Андрей Шитенин, КТК, Шығыс Қазақстаннан.